Юрий Ильин Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрі қызметіне тағайындалды. Ақорданың ресми сайтында мемлекет басшысының тиісті жарлығы жарияланған. Юрий Ильиннің кандидатурасы парламенттегі төменгі палата тарапынан да қолдау тапты. Осы күнге дейін ішкі істер министрінің орынбасары қызметін атқарып келген ол енді қайта құрылған ведомствоға жетекшілік етеді. Төтенше жағдай немесе оқыс оқиғалар жөнінде халықты әрдайым құлағдар етіп отыру бірінші кезектегі міндетіміз. Бұл адам тағдырына қатысты тәуекелдерді азайтады. Сондықтан азғана уақыттың ішінде жаңа жүйе жұмысын жолға қойып, барлық облыс орталығына енгізу қажет. Сосын басқару ісі де аса маңызды. Ол министрліктің дағдарыс орталығынан басталып, өңірлерде де тиімді жүзеге асуы тиіс. Үкімет басшысы Асқар Мамин төтенше жағдайлар министрлігінің ұжымына жаңа басшысын таныстырды. Ведомство алдында маңызды міндеттер тұрғанын атап өтті. Сондықтан министр ретінде ұйымдастыру жұмыстарын жедел жүргізіп іске кірісу қажет, деді Асқар Мамин.